Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы сиқырлы доп. Бүгінгі сабақта болашақта футбол добы немен ерекшеленетінін білесің. Бүгінгі сабақтың жаңа сөздеріне назар аударайық. Сұйық, атқару. Бұл су. Ол сұйық. Бұлар сұйық заттар. Оқушылар, жаңа сөздерді сөздік дәптерімізге жазып алайық. Бірінші тапсырма. Оқиғаны болжа. Балалар қайда бара жатыр? Олар не нәрсеге таңғалуы мүмкін? Оқушылар, ойланайық. Оқиғаны қалай болжадыңдар? Өз болжамдарыңды біз ұсынған болжам үлгісімен салыстырып көріңдер. Менің ойымша, балалар футбол алаңына бара жатыр. Футбол алаңында футбол ойыны өтеді. Балалар допқа таңғалады деп ойлаймын. Оқушылар, сендердің де болжамдарың сәтті шықты деген ойдамын. Екінші тапсырма. Жаңылтпашты оқы. Өз жаңылтпашыңды құра. Мен суық су іштім, сен сұйық су іштің. Оқушылар, өз жаңылтпаштарыңды құрап көріңдер. Іске сәт. Өз жаңылтпаштарыңды қалай құрадыңдар? Құраған жаңылтпаштарыңды біз құраған жаңылтпаш үлгісімен салыстырып көріңдер. Добымыз қатты, қаттысы нақты, допты ашып алайық затты. Қатты затқа айналдым, шам қызметін атқардым. Оқушылар, сендердің де құраған жаңылтпаштарың сәтті шықты деген ойдамын. Үшінші тапсырма. Тыңда және жүргізіп оқы. Мынау доп. Бұл доптың ішінде сұйық зат бар. Балалар доп ойнаған кезде ол қатты затқа айналады. Балалар футбол ойнап болған соң допты ашып, қатты затты ішінен алып шығады. Бұл зат жарыққа айналып, қараңғы бөлмеде шам қызметін атқара алады. Бұл энергия үнемдеу үшін өте тиімді нәрсе. Төртінші тапсырма. Мәтінді тыңда. Дұрыс немесе бұрыс жауапты анықта. Стикермен белгіле. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Тыңдаған мәтін бойынша жауаптың дұрыс немесе бұрыс екенін қалай анықтадыңдар? Бірге тексерейік. Доптың ішіне сұйық зат құйылады. Жауап дұрыс. Балалар доп ойнаған кезде ол қатты затқа айналады. Жауап дұрыс. Футбол ойнап болған соң балалар допты лақтырып тастайды. Жауап бұрыс. Доп ішіндегі зат шам қызметін атқара алады. Жауап дұрыс. Энергия үнемдеу үшін тиімді. Жауап дұрыс. Оқушылар, сендердің де тапсырмаларың осындай болды деген ойдамын. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Болашақта футбол добы немен ерекшеленетінін білдің. Енді бүгінгі сабағымызға кері байланыс жасайық. Сендерге барлық тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Үйге тапсырма. 61-ші беттегі 5-ші тапсырма. Балалардың болашаққа саяхаты қалай өтіп жатыр? Өзің болашақты қалай елестетер едің? Оқушылар, сабақ аяқталды. Сау болыңдар.